Сәлем, достар, сен Мейрамбек. Біздер Майнкрафт ойнайтын боламыз. Достар, қараңыздар, мына жақта, достар, мен өзім қырылыспаймын. 1000 зомби, BC голем, 100 голем. Достар, бүгін біздер осындай ойнайтын. Ей, короче, достар, өзім істемеймін, бірақ өзім ойнамаймын. Бірақ та мыналар өздері қырылысады, мен өзім тамашалап отырамын өйстіп. Ал, достар, лайктар басыңыздар, тіркеліңіздер. Осыларды төбелестіреміз. Кім ұтады деп ойлайсыздар? Комментарий жазыңыздар. Қайсысы ұтады деп ойлайсыздар? 1000 зомби, BC голем, 100. Кеттік, достар. Бір, екі, үш. Достар, кетті. Мәссаған, достар, кетті, кетті. Мынаны қараңыздар, достар. Уу! Басты мынау. Достар, қараңыздар, големдер, големдер де қырылып жатыр. Мәссаған, големдер шабуылдап істеп жатыр. Големдер мына жаққа тұрып қалыпты. Оп, опа. Міне, достар, зомбилер кіріп бастап жатыр. Опа, опа. Міне, достар, големдер де кіріп бастап жатыр. Міне, достар. Қырылысып жатыр. Ё-моё, достар. Зомбидің жартысы ана жерде жүр әлі. Қараңыздар, големдерді. Големдер де көп, зомбилер де көп. Қараңыздар, ё-моё, достар. Әдемі қырылып жатыр бұлар. Ұшырып жатыр зомбилерді да. Қараңыздар, ё-моё. Қараңыздар, ой, достар да ұшырсың. Қараңыздар, қырылып жатыр мыналар. Давай, зомбилар, келіңдер. Мына жаққа да видео шығып қояйық. Давай, давай, големдер, өзем. Мына жақта ебать қырылысып жатыр. Мәссаған. Мына скелет те атып отыр мына жақта. Жаман қырылысып отыр. Мына големдер ұтылып отыр ма? Мына, достар, зомбилар көп өте. Да. Големдер азып қойдық қой біз. Бір 50 ақ қойғанбыз ғой. Көбейтейік. Міне, осы жетеді. Достар, болды, големдер жетеді. Соны големдер қырып жатыр мына жақта зомбиларды. Зомбилер азайып қалған сияқты, бәрі бұрышына қорқып тұрған сияқты. Көбейтеміз бұларды да. Өте аз зомбилар. Міне, достар, енді зомбилар күшті болып жатыр. Мына қараңыздар, ё-моё. Достар, големдер шетке қысып жатыр ғой мыналар. Қысып ұрып жатыр. Милар істейді екен. Так, големдер толып кетті ғой. Мына баяғысына жетті, мына големдер өлетін болды ғой. Не? Ё-моё, мынау не істеп жүр төбеде? Мәссаған, големдер өте көп қой. Тоқта, големдер өте көп. Оп, оп. Көбейтеміз. Шетке көбейте береміз. Міне, достар. Мәссаған, зомби ұтылып қалды ма? Мына төрт голем өліп жатыр қысылып бұрышқа. Ё-моё. Көмектесуге барыңдар, давай, давай, давай. Достарың көмектесіңдер, достарыңды. Мәссаған, кератол. Көп қоямыз. Міне, достар. Мына қараңыздар, ё-моё. А, мына скелетке жабысып отыр, мына болмайды маған. Кетті, достар, зомбилар. Мына зомби, ой, ой, өлді. Кішкентай баласы да зомби өлді ол да. Кіріферге үшін жүр ғой ана. Істеп жүр ме кіріп? Мен төбелестік қой, мен соның бәрін жауап жүрдім, бүйрекпен бүйтіп толдырдым да деге. Қараңыздар, ё-моё, қырылыс болады ақ күшті. Кім ұтады екен? Мына големдер өте көп қой. Достар, зомбилардың бәрі барып жатыр. Големдер де көп болып отыр, иә? Бұл жақта 1000 емес қой точно. Зомбилар. Ешкімге мына жаққа 1000 қойған жоқпын. Достар. Бірақ телефон қатып кетті просто көп қойсын. Несі толтыратын. Жабылып жатыр. Давай, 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 давай. Зомбилар да 1000 шығарды ғой. Міне, достар. Күшті қылысып жатыр, бірақ големдер ұтады. Е, мына жақта шынымен 100 голем да, мына жақта 1000 емес, 500, 600 не болды. Мына слайм да жоқ. Слайм да баратын ма? Ойбай, слайм да баратын. Иә, достар, големдер ұтады, бірақ големнің барлығы сынып жатыр. Мына екі үш рет ұрсаң ғой, ұтатын. Оп, сөйтіп да. Е, пауктар да шығып жатыр. Е, күшті. Иә, достар, осындай болды. Егер видео ұнаса, лайктан басыңыздар, тіркеліңіздер. Достар, бүгінгі бөлімде ұтса големдер. Иә, големдер өте күшті. Бұрында күшті емес болатын ба еді, сондай еді. Иә, достар, сынып не істемейтін еді, сол кезде лох еді ғой. Қазір күшейіп кеткен големдер. Молодец големдерға, қол шапалақ. Иә, достар, осымен бітіретін уақытым келді. Сау болыңыз.